Майлығиян Маңғыстаудың мәртебелі тұрғындары мен меймандары қайырлы кеш төлеарнаның тікелей эфирінде әдеттегідей мәміле хабары. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі депутаттары жаңа заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Жаңа заң жобасы отбасылық, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимылға бағытталған. Десекте, бұл заң өз күшіне енбей жатып, қоғамда үлкен дау тудырғаны көпке белгілі. Біз бүгін осы тақырыпта әңгімелесеміз. Тақырыбымыз зорлық-зомбылықты жоямыз ба, әлде қалай? Студиямызға жауапты меймандар қатысуға келіп тұр. Құрметті мырзалар, студия қонақтары, қош келдіңіздер. Енді тақырып өздеріңізге белгілі. Енді 40-тен бері қарай әлеуметтік желіде дәл осы заң жобасы аясында көптеген пікірлер жарыса жазылып жатыр. Бірі қолдаса, бірі тіпті қолдамай, түзетулер әлде де енгізу керек деп дабыл қағып жатыр. Осы орайда Аят Исатайұлы, өзіңіз баппен танысып шыққан боларсыз жаңа заң жобасымен. Енді облыс бойынша әр облыстың белсенділері де осы заң жобасына қарсылық танытып, петиция қол қойып жатыр ғой. Енді осы қарсы тараптың арасында өзіңіз де бар сияқтысыз. Нақты заң жобасымен таныстыңыз ба? Нақты қай бапқа, қай тарауға көңіліңіз толмады? Жалпы заң жобасын мен таныстым. Онымен қоса заң жобасына қоса еріп жүретін справка болады, анықтама. Онымен де таныстым. Ол құжаттар ашық ақпарат көздерінде тұр. Парламенттің сайтында бар. Кез келген адам оқып таныса алады. Енді ол жерде көңілден шықпайтын заңның баптары біреу емес, бірнеше. Оны қазір тоқталып әрқайсысын айтатын болсақ уақытымыз көп кетеді. Сондықтан мен айтпағым, жалпы мәселе заңның баптарында емес шығар деп ойлаймын өз басым. Біз кішкене жоғары қалуымыз керек шығар деп ойлаймын. Енді қазақ қоғамында отбасындағы зорлық-зомбылықты біз күшпен реттейміз деген қаншалықты ақылымызға біздің келіп тұр. Біздің салт-санамызға қаншалықты келіп тұр. Содан бастағым келеді. Жалпы өзі 2018 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауында 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы Қазақстанның дамуы дейтін жолдауында осы балаларды тәрбиелеу мәселесі де өзгеріске ұшырап кеткендігі туралы айтылады. Яғни ол қазіргі заманда мынау жаһандану дейміз ғой енді. Соның бір көріністері бұл. Ендігі мәселе біз қазақ қоғамы соған біз төтеп бере аламыз ба? Өзіміздің салт-санамызды, тарихи санамызды сақтай аламыз ба? Ұлт болып сақталып қала аламыз ба? Осы үрдістердің нәтижесінде қалмаймыз ба? Міне мәселе сода. Енді мына осындай заңдардың пайда болуы, біздің ұлттық құндылықтарымызға қайшы келетін тұстарының бар болуы, біз жаһандану үрдістерінен ұтылып бара жатқандығымызды көрсетіп тұрған сияқты. Біз қорғана алмай жатырмыз. Біз кейбір мәселелерде көршілес мемлекеттердің, батыстың болсын, басқаның болсын, заңды тетіктерін әкеліп өзіміздің қоғамымызға енгізгіміз келеді, бірақ ол енбей жатыр. Кішкентай ғана мәселе болса, қоғам талқыға түсіп, қоғамның резонансын туғызып жатыр. Ұлт денсаулығы туралы заңда болды. Осы бір кездері жаңағы жас балаларға мүше қап таратамыз дейтіндер де бірде болды. Осы ақпарат көздерінде жүрді. Соның бәрін саралап қарасаңыз, қоғамның ішінде қызу талқыға түсіп, ол қарсылық білдіріп жатқандар өте көп. Мысалы, ол не дегеніміз, ол жаңа айтқан біздің салт-санамызға қайшы болғаннан кейін оны қоғам қабылдағысы келмейді. Мәселе мен ойлаймын, сода жатқан шығар деп. Мәселе заңның бабында емес, мәселе түбегейлі сол заңда да. Осы мынау гендерлік саясат бар, басқа бар, біз оны дұрыс түсініп жатырмыз ба? Енді қоғамдағы, отбасындағы зорлық-зомбылықты кінәлап, оны жазалағаннан гөрі біз оны алдын ала болдырмауға неге тырыспаймыз? Ол үшін біздің қазақ өзінің салт дәстүрі барлығы жетерлік қойынды, ол дүниенің барлығы бар, ресурстың барлығы бар. Өзіміздің отбасы қалыптастыру, оны балаға тәрбие беру, үлкенді құрметтеу деген мәселелер өзімізде бар затта. Біз соны
жандандыра алмай жатырмыз. Сондықтан біз мына жаһанданудың осындай процестерден ұтылып жатырмыз. Мысалы үшін, заң жобасындағы 2-3 тарауды тілге тиек етіп айтып кете аласыз ба? Бірі білсе, бірі білмейді. Енді бұл жерде мысалы, жаңағы көп көреміз, жаңағы балаңды сүндетке отырғызба, бірнесе басқа да дейтін мәселелер жоқ дейді. Иә, расымен де оның бүйтпе, сүйтпе дейтін тараулар жоқ. Бірақ физикалық зомбылық дейді, мысалы. Ол жаңағы экономикалық зорлық зомбылық дейді. Оның жаңағы тұрмыстық қажеттілігін қанағаттандырмасаң, жауапқа тартылып кету мүмкінсің ғой. Ол дейтін терминологиямен бүркеп тастағанда, енді былай айтқанда, мысалыға, физикалық жоқ, ол сүндетке отырғызуға болмайды дейді. Жоқ, отырғыза береміз дейді та. Бірақ енді ертеңгі күндері ол заң жұмыс істеп кеткенде қалай болады? Ол заңға сәйкес жаңағы нормативтік актілер пайда болады ертең. Приказдар пайда болады, нұсқаулықтар пайда болады. Оның барлығы қалай жүзеге асады, ол да белгісіз болып тұр ғой қазір қоғамға. Сондықтан ол әрине дау туғызады, қарсылық туғызады, күмән туғызады. Сондықтан жаңа айтқан кейбір баптарында өзгерістер енгізу керек шығар, бірақ түп сайып келгенде осы ұлттың менталитетін, ұлттың мәдениетін, салт санасын ескеру керек те, және ол сол кез келген заң сол ұлттың өзінің салт санасына негізделу керек, оған қайшы болмау керек. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Сондай ақ Аят мырзаның жанында осы заң саласының маманы заңгер Бекқожа мырза да арнайы қатысып тұр. Қош келдіңіз. Енді Бекқожа мырза, заң жобасын айтып бастадық. Енді өзіңіз заңгер ретінде бұл заң жобасымен бірден танысқан боларсыз. Жеке заңгер ретінде заң жобасын қолдайсыз ба өзіңіз? Өз басым ол заңды қолдамаймын. Оның себептері бар. Ол заңмен, я заң жобасымен таныстым. Ол 2019 жылдан бастап жаңағы жұмыс тобымен қарастырылып келатыр. Мәжілістегі қарастырылған белсенділермен, депутаттармен біріккен жұмыс тобымен. Бұл заң жобасы жаңа айтып кеткендей парламенттің ресми сайтында бар. Оның негізі ол заң деген 2009-дан бері бар заң ғой, былай айтқанда. Оның аты жаңағы тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы деп аталады. Точнее, ол профилактика дегеніміз не? Ол себептермен күресу, ол алдын алу деген сөз. Себептермен сонда 11 жыл бойы 2009-дан бері күрес алмай, алдын ала алмай, енді нәтижесіне көшіп келатырық па? Сонда қараңыз, соның заңды қолдайтындар өзінің екі негізгі аргументі бар. Ол деген президентіміздің өзінің жолдауындағы айтылған сөздері, және де статистика, былай айтқанда, соңғы жылдары зорлық-зомбылық көбейіп баратыр дейді. Оны әрқайсына жеке тоқтап кетейік. Мысалы, президент жолдауында не деп айтады? Ол деген заңға заң шығарсын деп айтпайды ғой. Ол айтады, зорлық-зомбылықпен күресті күшейтіңіз деп айтады. Ол жерде жаңа заң шығарсын деп айтылған жоқ. Оны бұрмалаудың қажеті жоқ. Екінші жаңағы аргументі ол статистика дейді. Статистикаға оны жүгінейік. Міне, қамқор gov.kz деген ресми сайт бар, сол жақта 1M отчет деген бар. Жалпы қылмыстық 16-тан 20-ға дейін екі есе азайып келген. 16-шы жылы жалпы қылмыс тек зорлық-зомбылық емес, 386 мыңға жуық, ал 20-шы жылы 162 мыңға жуық, екі есе азайған. Ал әйелге қарсы қылмыс 16-шы жылы 124 мыңға жуық, 20-шы жылы 63 мыңға жуық. Ол да екі есе азайып келатырған, ол ресми ақпарат, мен ойдан аспан алып тұрған жоқпын. Әйел адамның өлімі, кімдер жаңағы фонд, не молчи деген Тансари ханымдардың қолдаушылары 200-ге жуық деп айтады өлімдер. Жоқ, олай емес. Олар білмеймін қандай сайттардан алған. Көрсеткіш төмен дейсіз. Көрсеткіш төмен. 16-шы жылы ол жерде де мысалы 216 өлім, әйелдің 20-шы жылы 105-ге жуығы. 200-500 деген ондай не жоқ. Ол екі есе азайып келатыр да. 2016-тан 20-ға дейін. Енді сіздің ойыңызша қандай түзетулер енгізу керек енді? Қандай дейту, жаңа, мысалы, 36-шы бапты алсақ та, заңның. Жаңа айтып отырсыз ғой, конкретно бір баптарын көрсеттіңіз деп. Мынарақта сол 36-шы баптың 6-шы тармағында осы заң жобасының бүйтіп айтылған. Ата-аналардың бірінің тарапынан кәмелетке толмағанға қатысты отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық жасау туралы негізді болжам болған жағдайда, болжам, кәмелетке толмағанға бірлескен қорғаншылыққа құқығын ата-аналарда қалдыруға жол берілмейді дейді. Сонда бір негізді болжам болсын, ол болжам болып қала береді. Предположение, да? На основании предположения, олар деген, мысалы, не деген сөз болжам? Куәгер, көрші, арызданат, звандайды жүзекке, осындай менің көршім, баласын. Шағым білдіреді. Айқай шу шығып атыр, ұрсып атыр дейді. Ол болжам.
оны, мысалы, осы отбасының жауы қолданылады. Осы отбасының баласын, осы отбасыдан алып жаңағы дағдарыс орталығы дейді о, дағдарыс орталығын ашамыз дейді. Сол жаққа орналастырады дейді. Ол жақта 30 күнге дейін болады дейді ол. Ол 30 күн не жейді, кіммен болады, қандай жағдайда болады, ол белгісіз. Осындай баптар көп. Мысалы, ол деген, та, екінші себеп, неге мен қарсымын оған. Мысалы, бізде шынын айтайық, жемқорлық барлық деңгейде мемлекеттік органдарда бар. Жаңа туылған адамдар емес, біз действительно бар ондай. Қараңыз, енді ол не деген сөз? Ол қолында байлық билігі бар адам, қолында байлық билігі бар адам. Өзінің мақсатына жету үшін отбасыға қарсы істер жасай алады. Мысалы да, енді заказ беріп, бір детектив жалдап, біреуді жалдап, адам баласын далада ойнатып жүргенде иығынан қағып жіберсе, ол не? Ол физикалық жаңағы зорлық-зомбылық. Ұрысса, айтады енді, маубас деп айтады. Ол не қылды? Ол психикалық зорлық-зомбылық, дұрыс па? Иә. Не қылды тағы? Киімін жыртып алса, мысалы ертең киім, мысалы киім алып бермейін деп айтады. Ол деген не? Экономикалық зорлық-зомбылық па? Мына бірінші бабы бойынша ол я солай. Төрт зорлық-зомбылықтың үшеуі келіп тұр, қараңыз. Қарапайым жаңағы неде? Площадкіде. Енді төртіншісі жаңағы сексуалдық зорлық-зомбылық, одан құдай сақтасын. Оны, осыны жаңағы адам, осы отбасының жауы дей қойық, бес суда следствие дейді ғой, сотсыз, тергеусіз звондай алады, құқық қорғау органдары келеді. Жаңағы баланы, оларда негіз бар, түсінесің ғой, да? Основание бар, оны алып кетуге. Жаңа видеоны көрсете қояды, бейне баянды, бейне жазбаны. Соны жаңағы дағдарыс орталығына алып кетеді баланы, да? 30 күн ол саяқты жатады. Әпсетте 30 күн бой баладан айырылып қалады. 30 күн бойға, иә, 30 күнге дейін баладан айырылып қалады. Кәмелетке толмаған бала. Ол аяқта ол мен не істейді? Оған даже қазір не балабақшада кішкентай балдарды ұрып жатқан жоқ, балдарды аямай. Белгісіз, да? Жақсы. Жауабыңызға рахмет. Қазір енді алдағы уақытта да өзіңізге қайтып ораламыз. Енді дәл осы әріптестеріміздің дәл осы тақырып аясында дайындаған бейне сюжеті бар, қазір соны көруді ұсынамын. Экранға зер салыңыз, құрметті спикерлер. Отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл туралы заң жобасы. Өткен жылғы қыркүйекте парламенттің төменгі палатасы құжатты қарап, бірінші оқылымда мақұлдады. Мәжілісмендердің бастама көтеруіне елімізде тұрмыстық даулар көрсеткішінің көбеюі негіз болған. Заң жобасы отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі мемлекеттік саясаттың құқықтық, әлеуметтік, институционалдық және ұйымдастырушылық негіздерін жетілдіру мақсатында дайындалған. Депутаттар тұрмыстық зорлық-зомбылық саласындағы іс-қимыл шараларының тұтас жүйесін құруға бағытталған нормаларды енгізіп, жауапты органдардың құзыреттерін нақтылады. Жаңа нормалар арқылы қоғамның берекеті қашқан отбасылардағы жанжалға қарсы күресуге мүмкіндігі молайтылмақ. Заң жобасында отбасында зорлық-зомбылық көрсетіп, агрессиялық мінез-құлық танытатын ата-ананы психологиялық жағынан түзету бағдарламасын өткізу мәселесі көзделеді. Шырқы бұзылған шаңырақтардағы жағдайды бақылауға алу турасында полицияның құзыретін күшейту жағы қамтылған. Ал зардап шеккендердің құқықтары мен қауіпсіздік кепілдіктерін бекіту және осы саладағы заңнаманың сақталуын қоғамдық бақылау арқылы реттеу қарастырылады. Алайда заң жобасы қабылданбай жатып, қоғамда резонанс тудырды. Құжатты қолдаушылардан гөрі қарсы тарап көп. Бұл қатарда шоу-бизнес өкілдері де пікір білдіріп жатыр. Осы заңның кейбір тармақтарында біздің менталитетімізге, әдет ғұрпымызға, ислам дініне қарама-қайшы келетін кейбір өте қауіпті жерлері бар екен. Жуырда шығатын заң жағастарды барлығымызды дүрліктіріп отыр. Екі-үш күн болып барлығымыз жүрегіміз ауырып, шынымен де түн ұйқымыздан қалдық. Егер мына заң қабылданатын болса, біз ұрпақ тәрбиесінен де, ұлт тәрбиесінен де тікелей айтқанда, тікелей мағынада айырылып қалуымыз мүмкін. Сондықтан да бұл заңды
Жақында сайланған Ақтау қалалық мәслихатының депутаттары да бір ауыздан алаңдаушылық білдіріп, мемлекет басшысына, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің спикеріне хат жазды. Айтуларынша, заң жобасының қазақ халқының менталитетіне сай келмейтін қауіпті тармақтары, ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрлі отбасы институтының тамырына балта шабатын астарлы тұстары бар. Ал әлеуметтік желілер кеңістігінде түрлі әзілдер арқылы сынға алып жатқандар көп. Далашы ойнап қайтсам бола ма? Ауыр бөлесің, әй, отыр енді. Ауырмайын, кішкене ойнайын да қайтамын ғой. Әй, отыр да, не қылған адамына айтқандығым қалмайды. Ұятта болды, айқайлай берме маған. Неге айқайламайды? Айқайлай. Как көресің ғой, звондай 111 ма? Алло, мына атаулары ғой маған, айқайлап отыр. Алып кетті шатан. Жоғал. Заң қабылданса, расымен тәйт деуге тыйым салына ма? Баласын үш ағауыз сөзбен жаман болады, ұят болады, обал болады деп тәрбиелеп келген халықтың қазіргі уайымы осы. Расында енді халық айтса, халық айтпайды сюжетті көрдіңіздер, бір күліп алдық тіпті. Енді бұл заң жобасын әзілкештер әзілмен жеткізіп жатыр, басты тақырыбын айналдырды. Дәл осы әлеуметтік желі кеңістігінде енді студиямызда Ғани Мырза, Ақтау қалалық мәслихатының депутаты, өзіңіз де қатысып тұрсыз, қош келдіңіз. Енді жаңа сюжеттен естідік. Жаңадан сайланған қалалық мәслихат депутаттары бірден іске кіріскені сол еді. Дәл осы заң жобасына қарсылық білдіріп, хат жолдапсыздар. Осы туралы айтсаңыз. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, әріптестер. Қош көрдік. Біздің саяси қызметіміздің басталуы осындай үлкен резонанс тудырған заң жобасын талқылаумен тұспа-тұс келді. 15 қаңтар күні мандатымызды қолға алсақ, сол күні әлеуметтік желіден осындай мәселелер көтерілді. Жаңағы айтқан қоғам белсенділері, әртістер, жалпы азаматтық қоғам осы заңның шикі тұстарын айтып, біздің қоғамға теріс шағының көбірек екендігін тілге тиек етіп жатты. Сосын біз Ақтау қалалық мәслихатының 7-ші шақырылымдағы депутаттары, біз енді бөлек қоғамның азаматтары емес, біз қала берді сол осы қоғам мен биліктің арасындағы байланыстырушы бір дәнекер ретінде өз арамызда осы құжатты талқыға салдық. Әлеуметтік желіде жүріп жатқан барлық мәселелерді бір қайтара тыңдап шықтық. Мынау ашық ақпарат құралдарында тұрған заңның нормативтерімен, сол заңмен қоса өзгеретін тағы да қосымша заңдар бар. Ол тек қана бір заң емес, бір заңның өзгеруі басқа заңдардың ішіне өзгеріс енгізуге әкеледі. Сондықтан жалпы қалыптасқан отбасылық институтына азды көпті өзгерістер енгізіп тұр екен. Біз сол өзгерістерді өзімізге, халқымызға, отбасымызға лайық деп санамадық. Сондықтан өзіміздің пікірімізді осылайша білдіруге шешім қабылдадық. Ақтау қалалық мәслихатының депутаттары барлығы бір ауыздан қолдады. Енді мына 4-ші билік бұқаралық ақпарат құралдары десе, қазір әлеуметтік желілер осы бұқаралық ақпарат құралының төресі болып отыр. Сондықтан пікірімізді қағаз бетіне түсіріп, әлеуметтік желіде, Facebook әлеуметтік желісінде, Instagram әлеуметтік желісінде, мынау президентіміз Тоқаевтың ашып қойған Тоқаев онлайн парақшасын белгілеп, Ақорда пресс парақшасын белгілеп, өзіміздің пікірімізді сол жерге орналастырдық. Орналастырдыңыздар, ашық хат жолдадыңыздар. Ашық хат жолдадық. Жауап жоқ әлі. Енді Қазақстан Республикасында кез келген хабарламаға жауап беру туралы өзінің бекітілген қабылданған нормативтері бар. Сондықтан біз сол нормативтерді сақтап, әліптің артын бағамыз енді. Дегенмен біздің позициямыз осындай. Жақсы, көп рахмет. Студиямызда Ақтау қаласының тұрғыны, ардагер, мұнайшы Бектемір Айтмағамбетов ағамыз қатысып тұр. Ағамыздың дәл осындай менің қолымдағыдай бірнеше кітап жазған, бүгінгі күні ақсақалды ата болып отырған жан десек те болады. Аға, айтыңызшы, жаңағы жаныңыздағы інілеріңіздің, бауырларыңыздың сөзін естідіңіз, заңгерлер де айтып жатыр. Дәл өзіңіз заң жобасымен таныстыңыз ба? Жалпы өзі қазақ бала тәрбиесіне қалай көңіл бөлген? Дәл осы заң жобасы біздің қазақ менталитетіне сай емес дейді жұрт. Сіз қаншалықты келісесіз? Ассаламу алейкум, телекөрермендер. Осы хабарға қатысыңыз деп өтініш білдіргеннен кейін заң жобасын мұқият оқып шықтым. Бұл заң жобасы Еуропа халықтарына арнап жасалған заң жобасы сияқты. Ал енді мына жерде мына депутат мырзалар бар, заңгер мырзалар бар, осылар ат салысып осы заңды қазаққа қажетті қылып шығарса деген менде ұсыныс бар.
Я саған аянбай еңбек етіп, әлді көптеген түзетулер енгізу қажет. Жаң жобасында балаға құқық беру керектен көптеген тараулар бар. Балаң құқығымандай, балаң құқығымандай. Ал балаң жауап кершілігі, ол бірен саран, болмаса жоқтың асы. Мысал, бала баға велсевет алып бер, доу алып бер деп, өзінің құқығын ата-анасына айтуға құқығы бар. Ал енді алып бердік, велсеветті, допты, бәрін. А бала ойнаған жерде оны кешке тастап кетуі мүмкін. Ол баланың жауап кершілігін көрсетеді. Соны ата-аналар, үлкен кісілер бол, соң жауап кершілігін арттырып, ана велсеветті тастап кетпе, допты тастап кетпе, әкеліп жинап қой, тағы ойнайтындай дегендей, жауап кершілігін арттырып қажет сияқты. Екінші, заңда баланың санасы деген пункт жоқ. Ол ертеде шалдар айтқан, а құдайым бала бер, бала берсең сана бер деп. Санасы берген балаңды өзің жиып ала бер деп. Ал қазіргі заманның баласын түкінге барып бір нан әкеле ғой десек, ол қолында соткі ұстап барады. Соткісі сол дүкені таба алмайтын сияқты. Ал дүкенге кіріп неге келгенін ұмытып қалады. Ізнаш балаң санасы жоқ деген сөз. Бәрі деді сонда. Осы жөнінде де бір пункт енгізу керек ау деп сол заңға. Өзім ойлаймын. Сана сезімін арттыру керек. Сана сезімін арттыру керек балаң. Жаңа соткімен ойнатып қоймай. Ал енді ол заңда айтқан кішкентай бала болсын, үлкен бала болсын, оның осы пікірімен санасу керек деп айтылған. Ал біз көргеніміз жоқ. Бірақ аңыз әңгімелер бойынша естідік, Төлебай атамыз, бабамыз 10 жасында дауды шешуге белсене араласып, сол дауды шешіп, екі жақты риза еткен деген. 10 жастағы бала. Ал біздің Матчан атамыз, Матчан би. Бұл 6 жасында көзге ілінді деген аңыз әңгімелер бар. Біз көріп жоқ бұдан бірақ. Ал қазір осыдан бір 10 шақты жыл бұрын Тараз қаласында Жамбыл деген бала ақын шықты. Ол бала бір тойымды жолдасы атам жасап береді деп, үміттеніп жатырмын деп, өте бір үлкен мәселе тастады. Жолдасбай ағамыз отырып күліп, жасаймын балам деп айтты. Ал енді біздің теле арнада жақында көрген жақсы жаңалық. Мына өзен қаласында 10-дағы, 11-дегі балалар бір тәуір жаңалықтар ашып, мысалы, суды тазалау. Ғылымға бет тұрып. Ғылымға бет тұрып. Ал сондай балалармен қалай санаспасқа? Пікірін тыңдау керек олардай балалардың. Бізде пікірді тәуір айтатын жөнайды балдар көп. Мен оған сенімдімін. Ал жаңа санасы жоқ бала, бұларды енді оны қарау керек. Мысалы, 5-6-тағы баланың пікірімен санасы қажеттік. Ол 5-6-ты бала сана болады ма? Оның айтқан әңгімесі бар. Мысалы, енді тағы ма, депутат інімізден, заңгер інімізден, осы заңды пісіріп жетілдерін сендер ғой. Осы көп көңіл алу керек дейді. Алу керек деп ойлаймын. Ал заңда баланың бала өзі таңдау керек дейді. Мен бұған өте қарсымын. Өзін таңдау керек дейді. Кейде мәтелдерін көріп қаламыз. Мысалы, тым жас ауылдан шыққан қазақтың келіншектер ауылдан шықпай орыс тілінде сайрап атады. Себебі ол орысша оққан, айналасы көршінің бәрі орыс бәрі. Ертең оның баласы мен орыспын, менің ұлтым орыс деп шықпаса кім келер? Мына анда-санда болса теледен көріп қаламыз. Мысалы, Россияда теле жүргізуші Зайцевтің негір бар. Ол мен негірмін демейді, ол орыспын дейді. Молдашев деген бір профессор бар. Ол да толи қырғыз, толи татар, әлде қазақ сондай бір жатты. Ол да мен орыспын деп сөйледі, өзін ұлтын айтпайды. Соған ұлттық мәселені дұрыстап қарап бір жан жақты қосымша енгізе ме, әлде басқа бір заттар бола ма, қарау керек деп ойлаймын. Жақсы, айтқыңыз келгені енді қазақтың өз бала тәрбиесіндегі дәстүрі бар, сол дәстүрді тереңірек сіңіру керек деп есептейсіз. Жақсы, хабарласқан телекөрермен бар екен, қабылдайық. Кеш жарық, эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Саламатсыз ба? Кеш жарық, айта қойыңыз, эфирдесіз. Алло. Кел эфирдесіз. Есімім Назарғалиев Жантейіз, мамандығым заңгер.
студияда қонақтарға бәріне бірдей сұрағым бар еді. Мына аталмыш заңның барлығыңызға қате жағын айтып жатсыздар. Енді егер заң қате болатын болса, бізде қазір қоғамда зорлық-зомбылықтың, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың бар екені рас, оның алдын алу керек екені де шындық. Сондықтан егер заңға қарсы болатын болса, бізге альтернатива қандай ұсыныстарыңыз бар? Бірінші сұраққа Аят Мырза жауап берсе екен деп сұрайсың бар. Рахмет. Жақсы. Енді бұл заң жобасындағы тек қана шикіліктерді айтып қана қоймай, қандай артықшылықтарын көріп тұрсыз деген сауалы бар. Енді бұл жаңағы отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтан туындаған нәрсе ғой, енді айтқанда. Жалпы енді мен өзім жаңағы қылмысты болдырып, оны жазалағаннан гөрі қылмысты болдырмауды қалар едім. Профилактика дейміз ғой, алдын алу шараларын. Мысалға, неге отбасында зорлық-зомбылық туындайды? Үңілейікші біреудің отбасына мысалы. Бәлкім оның ер азаматы жауапкершілік жоқ шығар отбасының алдында. Жанұясының алдында. Неге? Ол мүмкін ішімдікке салынып кеткен шығар. Шешесін қарайық. Ол қандай адам? Қазір дейтін бізде кредитте қарызға батқан халық көп қой енді. Әңгіме шыны керек. Жүйкесі тозғандар көп. Оның үстінде телевизорда зорлық-зомбылықты көрсетеді. Былай айтқанда ол үгіт насихат қой. Манағы айтқан батыстың идеологиясы, батыстың мәдениеті қайда барсаңыз да сол ғой. Сондықтан адамның, мана ақсақал ағамыз айтты ғой, адамның санасы өзгермей не болады? Санасы өзгерген адам қандай отбасы болады ол мысалы? Сондықтан біз бірінші сол мәселеге үңілуіміз керек шығар. Қазақи отбасылық институтын қалыптастыру керек, қайтадан күйреген жерін тіктеуіміз керек, өзіміздің салт-санамызды жаңғыртуымыз керек бұл тұрғыда. Бізді алып шығатында, құтқаратында біздің отбасымызды жаңағыдай бақытқа бөлейтінде өзіміздің қазақи жолымыз. Мына бір ойшыл айтып еді, мықты заңың болғанша мықты дәстүрің болсын деп. Сондықтан біз баламызды құжатқа қарап бақпауымыз керек. Біз баламызды өзіміздің рухани әлемімізге негізделіп бағуымыз керек. Қазір енді қандай бап енгізілсе де, қандай бап алынса да, қандай бап енгізілсе де, бұл заң қабылданатын болса, баламыз бен әкенің арасында, былай айтқанда, екі азаматтың арасындағы сияқты мәміле пайда болады. Түсінесіз бе? Мысалы, қазір мен телевидениеге келіп тұрмын, мен азаматтық жауап жаңағыдай құқықтың шеңберіне түсіп тұрмын мысалы. Мысалға да, дәл сондай боласыз да, ол сізге уже бала болмайды, сіз оған уже әке болмайсыз. Сіз құқықтың субъектісі басыз, ол да құқықтың субъектісі болады. Яғни біздің бала бағу жаңағы үрдісін батыстың моделімен әкеліп, қолымызға қағаз береді, міне сен мынандай қылып бағасың балаңды деп. Сондықтан оны әлде де ойлану керек, жалпы заң жүзінде жаңағы айтпағым, жазалағаннан гөрі біз профилактика жасауымыз керек. Қылмыс жасаған үшін сотталады деген заң шыққалы бері, айтыңдаршы, қаншама қылмыс азайды бізде? Азайған жоқ. Ол атам заманнан адам өлтіріп келатыр ма, адам баласы өлтіріп келе жатыр. Ұрлық зорлық жасап келатыр ма, жасап келатыр. Сонымен қатар жазаланып та келатыр ғой ол. Нәтиже шығатын болса да мысалға. Себебімен емес, салдарымен күресу керек дегенді. Яғни себеппен күресу керек, салдарымен емес. Мынау салдары. Ол жаңағыдай зорлық-зомбылық болды, не дейді? Соңғы 3 жылды қараңызшы ақпараттық кеңістігінде. Ақпарат кеңістігінде тек зорлық-зомбылық туралы айтып жатыр. Қоғамды дайындап жатыр да, сосын мындай заңдарды келіп, батыстың моделімен келіп енгізген ол әрине қоғамда резонанс туғызады. Енді заңгердің сөзінше, дәл осындай зорлық-зомбылық деректері былтырғы арғы жылдармен салыстырғанда көрсеткіш төмендейді. Шынымен де осылай ма? Аят Мырзаның айтқаны қаншалықты шындыққа жанасады? Осы орайда құқық қорғау саласының қызметкері де студиямызда, Асан Тастыбайұлы, қош келдіңіз. Енді өзіңіз бағанадан бері мырзалардың пікірін тыңдап тұрсыз, не түйдіңіз? Сондай ақ келесі сауал, заң жобасын өзіңізде тілге тиек етіп өтсеңіз. Енді осыған дейін тұрмыстық зорлық-зомбылықпен еліміз, облысымыз, қаламыз күреспеді емес, күресіп келе жатыр. Бұған дейін де бірнеше заң қабылданды. Десек те, бұл заң қабылданған жағдайда қандай артықшылығын көрер едіңіз өзіңіз? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 2020 жылдың 12 айында жасөспірімдермен 42 қылмыс жасалса, жасөспірімдерге қарсы 77 қылмыс орын алған. Мысалға келтіріп кетсек, Қарақия ауданында 2020 жылдың сәуір айында 5 жасар жасөспірімнің әкесінің досы қонаққа келіп,
5 жасар жасөспірімге азғандық әрекетін жасайды. Мұнайлы ауданында 14 жасар жасөспірімге 42 жасар азамат өзінің әкесі жасөспірім азғандық әрекетін жасайды. Осы бойынша 24-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Дер кезінде ашылды полиция қызметкерлерінің атсалысуымен. Сондықтан азаматтардың оның ішінде жаңағы жасөспірімдердің құқығын қорғауда біршама іс-шаралар атқарылып келеді. Ол іс-шаралар бұдан кейінде өзінің жалғасын табады. 24 атана атаналық міндетін орындамаған үшін соттың құзырымен атаналық міндетінен айырылды. Сондықтан ең бірінші осыған дейін де жаңа осы жерде айтылып келатыр, жаңа ұсыныстар, заң туралы, заң жобасы туралы. Енді осы жерде заң отбасы тұрмыстық қарым-қатынастар саласындағы заң отбасының, оның ішінде баланың құқығын қорғауға бағытталған. Сондықтан ең бірінші ата-аналық міндетін дұрыс орындаса, ең біріншіден балаға қатыгездік көрсетпей өз ата-аналық міндетін орындау керек. Бірінші орында ол заңды айтпас тұр, заңнан бұрын өзінің міндетін білу керек. Міндетін орындау керек, қатыгездік көрсетпей, ешқандай зорлық зомбылық көрсетпей, ұрып соқпай, дұрыс тәрбие беріп, жақсы сөзін арнап, дұрыс тәрбиемен айналысу керек. Қадағалау ата-ана тарапынан қадағалау күшею керек. Енді Аша мырза, дәл осы күнге дейін қазақта ұят болады деген сөз бар ғой. Ұят болады деген сөзден қорқып, мынау қысымды, жәбірді елге жарияламай жүрген отбасылар жоқ емес шығар. Өмірімізде, қаламызда бар шығар. Дегенмен де дәл осындай заң, дәл осы заң жобасы. Енді әлі қабылданбаған, күшіне енбеген дәл осы заң жобасы мүмкін дәл сондай жанұяларға көмегін тигізеді деп ойламайсыз ба? Ең бірінші әр адам өзінің құқығын біліп, өзінің міндетін білсе, ешқандай еш жерде қиындық тудырмайды. Себебі өзін бір отбасын алайық, отбасының мүшелері өздерінің әрқайсының өздері міндеттерін жауапкершілікпен сезінсе, ешқашан қиындық тудырмайды деп есептеймін. Жақсы. Енді Асан мырза бір сөзінде айтты, енді 24 ата-ана құқығынан айырылды деді. Естідіңіздер ғой, демек енді бір жанұяда кемінде екі баладан есептесек, 30-дың үстіндегі бала демек жетім болып қалды деген сөз. Жетімдердің санын көбейтіп алмаймыз ба, Бекқожа мырза, осы орайда? Бұл заң жобасы алдағы уақытта енгізілген жағдайда. Сіз қалай ойлайсыз? Әрине, жаңа мен айтып кеткендей, көбейеді. Бірақ енді мына статистика мұнайлы ауданында неше 100 мыңдай адам бар шығар, соның арасында 26 семья деп отырғаныңыз 100 мыңның арасында ол екіден бірі емес деген сөз ғой. Иә. Жаңағы мына заңның ішінде одан да бөлек, мысалы психокоррекция деген айтып кетейін деп едім жаңа, ойында тұр еді, соны айтып кетейін. Иә. Психокоррекция деген 41-ші бабында көрсетілген. Психокоррекция дегеніміз не? Ол деген жаңағы баланы ата-ана құқығынан айырады деп айтып отырсыз ғой. Ол ата-ана құқығынан айырадыдан бөлек, ол жаңа ата-ананың өзін жаңағы орталықтарға барып, психокоррекция орталықтарына барып, дәрі дәрмек арқылы, психоактивті дәрі дәрмектер арқылы сана сезімін өзгерт, енді агрессивтік тігін төмендетеді деп айтылады. Не деген сөз? Ол сонда өзінің баласын жаңағы айтып кеткендей нет, психикалық, физикалық, экономикалық тұрғыдан қысым көрсеткеннен кейін, якобы да, қысым көрсеткеннен кейін, жаңағы одан кейін жаңа ауруханаға тығады деген сөз ғой. Қиянатқа жол береді. Иә. Сондықтан бұл өте-өте қауіпті тармақтар бар бұл заңның. Жаңа көрерменнің сұрағы бар ғой, неге, қандай нелеріңіз бар, предложение бар деді ғой. Иә. Егер сендер қарсы болсаңыз ол заңға, біз деген зорлық зомбылыққа қарсы емеспіз. Біз деген зорлық зомбылықты
зорлық-зомбылыққа қарсымыз, точнее. Біз деген мына заңға баптарына қарсымыз, ішінде көрсетілген. Жаңағы айтып отыр ғой мына мырза. Профилактика, заң бар ондай уже, тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы деген. Неге зорлық-зомбылық бар отбасыларда? Оның себептері қандай? Ол деген әлеуметтік білімсіздік, әлеуметтік жағдай төмендігі, және бискультура дейді ғой енді. Мәдениетсіздік, иә, мәдениеттің төмендігі. Сол себеп, сол себептерді осы жаңа заң жобасының ішінде соның біреуін хотя шеше ме? Шешпейді. Шешпейді. Ол деген керек емес заң деген сөз. Себептермен күреспесе керек емес заң деген сөз. Жақсы. Енді мен тоқтырып кетейінші, мысалы мына заңгер мырзаның айтып отқаны дұрыс, ол жетімдердің саны бәлкім көбеймейтін шығар, айтарлықтай да. Бірақ сондай жағдайға душар болған отбасыда ол психологиялық стресс қой айтқанда. Балаға да оны бір ай ата-анасынан ажыратып алып кетсе, ата-анасын сен психикалық ауытқуың бар деп оны емдейтін болып жындыханаға жабатын болса, ол кейін қосылған отбасы қалай болады? Ол сол мәселе ғой, яғни ол заңның түбі айрандай ұйыған отбасыны қалыптастыруға әкелмейді да, түсінесіз ба? Тек жазалау, оқшаулау, шектеу, сондай бір репрессивтік тұрғыда болған сияқты. Сондықтан қайталап қарау керек әрине, и жаңағыдай біздің салт санамызға қайшы келетін нормаларға мен түбегейлі өзім де қарсымын. Оғанда кез келген заң, менің жеке азаматтық ойым, пікірім, бұл қандай да бір сол қоғамдағы проблеманы шешуге жұмыстану керек. Бір, екіншіден сол қоғамда тұрып жатқан азаматтардың мүддесіне сай болу керек. Енді жаңа айттық, мысалы үшін бір ата-ана баласына зорлық-зомбылық жасаған үшін жауапқа тартылды дедік. 30 күнге баласын алып кетті. 30 күннен кейін баланы қайтып берді, жаңа психологиялық қандай да бір коррекция өткізді дедік. Ол сол 30 күннен кейін ол зомбылық семьяда күшейіп кетпей ме? Деген тағы бір сұрақ туады. Заң күшейген сайын сол заңды бұзудың жасырын түрі көбейе береді ғой. Сол мәселені ескеруіміз керек. Екінші, мына мен барлық көрермендерге бір айтып кетерім, әлеуметтік мәселелерде, әлеуметтік желіде жүріп жатқан әңгімелердің желісін тыңдасақ, қарасақ, бұл заң қабылданып кетті деген пікірлер бар да. Мақұлданды, қабылданды, қазір іске асып жатыр деп. Енді бір мәселенің астын сызып ескертіп кетуіміз керек. Мәжілісте заң бір қаралғаннан қабылданбайды, ол екінші рет тағы қаралады. Екінші қаралғаннан кейін бұл сенаторлардың назарына түседі. Егер сенаторлар мақұлдаса, ары қарай президентіміздің назарына барады. Президентіміз бүкіл халықтың, мәжілістің, депутаттардың ой пікірін ескере отырып, ол заңның дұрыстығына, бұрыстығына тағы да анализ жасап, өзінің бағасын береді. Сондықтан қазір асыра сілтеп, әлеуметтік желілерде жаңағыдай көшеге шығыңыздар, жиналыс жасаймыз, пикет жасаймыз деген мәселелер артық дегенді бір ескерте кеткім келеді. Біз қазір ашық үкімет деген принципті ұстанып отырмыз. Барлық елді мекендердің әкімдері, лауазымды тұлғаларының телефондары немесе қандай да бір жеке деректері қол жетімді. Бүгін мысалға біз Ақтау қалалық әкімдігінің қабырғасында осы мәселені көтеріп жүрген бірнеше белсенді азаматтық позицияны ұстанған аналармен кездестік, түсіндіріп айттық. Бұл заң емес әлі, бұл жоба. Бұл біз дер кезінде осы әлеуметтік желіде көтерілді, қазір араласып жатырмыз. Өзіміздің ұсынысымызды беріп жатырмыз. Халыққа қайшы келетін тұстарын алып тастаңыздар, қайта қараңыздар, сізбен бізбен ақылдасыңыздар, пікірлесіңіздер деген ойды ортаға тастап жатырмыз деп ескерттік. Демек, халық арасында алып қашпай әңгіме көп, ақпарат қате тарап жатқанда белгілі. Қате тарап жатқан тұстары да бар. Жақсы. Хабарласқан тағы көрермен бар екен, қабылдайық. Эфирде сіз, армысыз? Алло. Сәлеметсіз бе? Кеш жарық. Қайырлы кеш. Ата-анасынан жаңағы зорлық көріп тапсырамыз деп отырсыңдар. Бұларың әрине дұрыс емес. Тапсырамды балдарымыз, жетім балдарымыз біздің көп емес пе Қазақстанда? Шетелдерге сатып алған нәрсе бар. Ата-анасынан баланы айырсаңыз қандай жағдайда болады? Сол туралы ойладыңыз ба? Балабақшаға бергеннің өзінде бала таңертең жылап қалады. Кешке дейін ата-анасын іздейді. Балдарды ата-анасынан айырмауларыңды сұраймын. Осы мына үлкен ақсақал болып сөйлеп тұрған қайнағама көптен көп рахметімді айтамын.
осындай аталарымыз арамызда көп болсын. Кітабын сабына берсін, өне келіп тәрбие біле берсін. Осы кісінің қол астында сөйліп болып, біздер 30 жылдан бері жүрміз. Осыларды үлгі алып жүрміз. Осындай үлгілі әкелеріміз көп болсын дегін келер. Сізге әке көп-көп рахмет, өмір жасында сенім сау болып арамызда күліп ойнап жүрі беріміз. Мен өмір жақта қазағын деген сенім боламын. Үлкен рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Келдіңіз, алғысын айтып тілегін жаудырып жатыр. Енді аға, тақырып құралайық. Енді жоғарда әңгімелеріңіздің әңгімесін тыңдадыңыз. Енді менің түсінгенім бойынша, бұрынғыдай балаңызға ендігәрі тәйт үйге кір десең, сырт көз сыншы естіп қалса, құзырларға хабарласып, балаңызды көз алдыңыздан 30 күнге алып кетуі мүмкін. Енді 30 күн ішінде балаңызды қайтарып алу жолында жұмыстану керек ата-ана. Енді бұл ақылға қонды ма, және де қазақ өз жетімін жылатпаған ғой, жоғарыда айтқандай жетімдер үйіндегі сәбилер көбейіп кетпей ме дейтін үрей жоқ па сізде? Жоқ, мысалы қазақ әуелде жетімдер жылатпаған дейді, мысалы ел болғасын әртүрлі жағдай болады. Біреуді жаға інісі өледі, әлде біреудің бір ағасы өледі дегендей. Соның балдар жетіп қалғанда жаңа тірі қалған тумаласы оларды өз қарамағын алады, алған асырап. Мынау інімнің көзеттіп, немесе мынау ағамның көзеттіп, өз балдарды ұрсып кейіп жатса да жаңа балаға үндемеген. Оған жылы сөзді, жылы лебізін білдіріп отырған. Ал енді кейбіреулердің, мысалы, қызы қайтыс болып қойды. Бір балаға алып қойды. Ол баланың әбізетінің жаңа нағашы жал, сол нағашы әже, нағашы атаның қолында өскен балдар көп. Ешбір қазақ мен нағашым жаман етті байтпейді. О баланы жетілдірет, үйлендірет, алдын мал салып берет, үйгіліп шығарады. Біздің неміз солай. Жаңағы жігіт айтып кетті, жаңағы семьяда конфликт болмай ма, бірден болмай ма деп. Ол не тұл семьяда, бұл ағайын арасында жек көрісті болады. Ағайын арасында соны қойшыды. Баласын елге ете алмай, өзі ішіп, өзі әйелімен төбелесіп, өйтіп жүрген деп жаңа. Жаңағы екі жақтың оппозиция деймен емелі. Солай болып ағайының арасында беделге жетті ойлайым. Сондықтан давайте жетімдер жылатпа көріп. И көмектесу көріп адам болып кетуіне. Жаңа интернет тапсырған балдарда оңып жүрген шамалы. Жақсы, енді осы орайда біз Бұқараның, яғни жұртшылықтың да ашық әлеуметтік желіде жазған пікірлерін ескеріп, азғантайын жинақтаған едік. Қазір енді осы ел жұртшылығының, облыс жұртшылығының дәл осы тақырып аясында қандай пікір білдірді? Бірге көрейік, экранға зер салыңыз. Бұл заңды кім ойлап тапқан? Бала күнде ата-анасынан көп қорлық көріп интернатқа өткісі келген адам шығар. Мен де қарсымын. Өз болашағымды ойласам жүрегім ауырады. Жынысын ауыстыру деген заңдарды алып тастаса екен. Елдің амандығын ойлап қорғайтын ер азаматтарымыз аман болсын. Өте дұрыс. Мен де қарсымын бұл заңға. Баламызды бергенше жолдарында өлмейміз бе? Бізге керек емес заң. Шетелдіктер аузын ашса соны қағып алып отырмай, өзіміздікін соларға мақұлдатуға тырысу керек қой. Бала ұрпақ тәрбиелеуде олар бізден үйренсін. Қарсымыз. Бұл заңды шығарған адам бесікке жатпаған, сүндетке отырмаған адам ау шамасы. Әр отбасының өз заңы бар. Балаларды, әйелдерді қорғаймын дейді. Кімнен? Баланы тартып алып жетімдер санын көбейтпек пе? Онсыз да жетімдер жеткілікті. Сол жетімдердің құқығын қорға, қолыңнан келсе. Мысалы осы эфирге келерде, осындай заң жұмыс жасап тұрған, ювеналдық полиция жұмыс жасап тұрған мемлекеттер бар мына батыста. Германия деген сияқты, ақш мемлекеті мысалы. Жақ қарасам, соңғы 18 жылда ақш мемлекетінде 5 миллионға жақын бала былай айтқанда тәркіленген екен. Мүлік сияқты тәркіленген. Германияда 300 мың балаға жуық ай сайын, жыл сайын 300 мыңға жуық бала тәркіленеді екен. Олардың сарапшыларының пайымдауынша сондай жағдайға душар болған балалар, олар қылмыс жасауға, қылмыстық ортаға кіріп кетуіне өте бейім тұрады екен. Олардың ертеңгі күндері дұрыс азамат болып, психологиялық тұрғыда азамат болып қалыптасуы екі талай екен да. Ол уже жаңа заңдары жұмыс жасап жатқан мемлекеттердің сарапшыларының айтуы. Көршілердің
басқа көршілес мемлекеттерде болып атқан нәрселер. Ресейде де осындай жағдай болған, он думасы бұл заңды қабылдамай тастаған. Ресейде де болған. Енді айтайын дегені, мына ашық ақпарат көздерінде бар, бір жаңалықты жазған, бұл заңның өзгеріс енгізуіне түрткі болған Біріккен ұлттар ұйымының нұсқаулығы екен. Яғни сырттан келген нұсқаулық бойынша мына заңдарға өзгеріс енгізіліп жатыр деген ақпарат бар. Ол литер кезетті мекен, бір ақпарат, бұқаралық ақпарат көзінен мен осыны оқыдым. Яғни біздің менталитетіміз, салт-санамыз, дәстүріміз ескерілді ме, ескерілмеді ме, тағы жұмбақ. Сондықтан мана бір көрермен жазды деп отырсың ғой. Жаңағы сырттан келген заңдардың бізге не қажеті бар деп. Сонау жеті жарғымыз бар. Есімханның ескі жолын жазған, әдет ғұрыпты мықты ұстанған, тіпті заң жазылмаса да дала заңына мықты бағынған халық, біздер ендігі кезде сондай жүйемен жұмыс жасап, балаларымызбен қарым-қатынас орнату дейтін шынымен де ақылға сыйды. Енді Аят Мырза, көптің пікірін жаңа тыңдадық қой қазір, минутымыз санаулы. Көпшілігі дұрыс түсінбей жатқан сияқты, заң жобасында нақты баланы бесікке бөлуге болмайды, сүндеттемеу керек, құлақты тесуге болмайды деген қате пікір ме өзі? Жоқ, оны былай, бұл формулировка ғой. Мысалы, физикалық зорлық-зомбылық дейді. Құлақты тесу, физикалық зорлық-зомбылыққа жатқызып жіберу оп-оңай. Правоприменительный практика бар. Мен де өзім заңгермін, мысалы да. Ол терминмен бүркіп тастағанда, ол жаңағы ауру мысқылдап кіріп, батпандап шығады дей ма, ол бірден келіп сіздің балаңызды ешкім тарта алмайды. Ол жаңағыдай формулировкалармен, терминдермен бүркелеп келеді. Мысалы да, экономикалық зорлық-зомбылық дейді, сен қазір тентек болса, мен саған компьютер алып бермеймін десең, оны экономикалық зорлық-зомбылыққа жатқызып тастауға болады, шантажға жатқызып тастауға болады. Әбден... Жақсы, хабарымыздың аяқталуына 3-ақ минут қалыпты. Бекқожа Мырза, 30 секунд еншіңізде. Жаңағы депутат, мәслихат депутат Мырза айтқандай, статистикамен мен де таныстым. Жаңағы ақштағы отбасынан тартып алынған балалар, ұмытып кеткенін толықтырып жіберейін, 6 есе көп өледі екен. Қалыпты жағдайға қарағанда, қалыпты отбасына қарағанда, қалыпты жағдайларға қарағанда. Өлімдері көп екен статистика бойынша. Жаңа сосын дәл осындай заң жобасы Россияда қабылданайын деп тұр, қабылданбай қалды. Енді қазір, дәл қазір Рада, Украиналық Рада бар ғой, біздің парламент сияқты, сол жақта қарастырып жатыр. Ол жақта да енді қабылдамайды деп ойлаймын. Және де Белоруссияда қарастырып жатыр. Белоруссия елдерінде. Яғни жаңа айтты ғой, сырттан келген организациялар біздің ТМД елдеріне енгізіп бастап жатыр. Қазақстан, Белоруссия, Ресей сразу отказ берді. Енді біздер қалдық очередьте. Сол сырттан келген Сорос дейді оның тағы, оннан басқа тағы фонд Соросы деген бар. Одан да болжамдар бар, жаңа литер кезет дейді ғой, интернетте оқылғанда жаңағы не Малчи фондының мүмкін оларды финансылық тұрғыдан қолдайтын шығар деген әңгімелерде ақпараттар бар. Олардың енгізгісі келіп отқаның біздің отбасылық институтты бұзу. Отбасылық институтта бізде горизонтальдық модель қарым қатынасы бар. Горизонтальдық модель қарым қатынасы енгізгісі келеді. Бізде вертикальдық модель. Вертикальдық модель дегенде кіші үлкенді сыйлау керек, үлкен кішіні тәрбиелеу керек. Ал мыналар горизонтальдық модель, ол бәрі құқықтары тең деп айтқысы келіп отыр. Баламен атаны тең, немересімен атасы тең деген сияқты. Олай болмайды. Ол біздің қазақтың адамгершілік болмысымызға біріншіден, екіншіден сал дәстүрімізге, үшіншіден жаңа бір жұлдыз айтып кеткендей дінімізге, шариғатқа қарсы. Сөздің аяғы. Жақсы. Аға, үш ауыз сөзбен хабарымызды түйіндесеңіз өзіңіз. Негізінде жаңағы орыс халқы, белорус халқы бұл заңды қабылдамай тастап отыр дейді ғой. Біздің де осы заңды қабылдамай тастаса қалай болады деген. Себебі мен кеше оқып отқанда көп деген жағымсыз заттар ішінде толы екен де маған бірден ұнаған жоқ. Сол үшін жаңа теріп теріп алғандар жаңа айтқаным, ұлт жөнінде, жаңа сана жөнінде, не жөнінде. Жақсы, құрметті спикерлер, уақыт бөліп бүгінгі хабарымызға қатысып сұрақтарға жауап бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жаңадан тағайындалы облыстық, қалалық мәслихат депутаттары, енді мандаттарыңыз құтты болсын, елге, жерге қызмет қыла беріңіз. Аға, аман болыңыз, үлкен рахмет білдіреміз. Қадірлі телекөрермендер, сәрсенбінің сәтті кешіндегі дәл осы мәміле хабарының зорлық-зомбылық тақырыбындағы кезекті санын осымен аяқтаймыз. Мәміле бар жерде мәселе болмайды. Келесі кездескенше ел аман болғай.